Бүгінде Қазақстан бүкіл әлем үшін дінаралық және ұлтаралық келісім салтанат құрған тату елдің жарқын үлгісіне айналып отыр. Бүгін бас қалада түрлі дін өкілдері бас қосып, бейбітшілікті, тұрақтылықты, мемлекеттік қатынастарды одан әрі үйлестіру қағидаларын талқылады. Сондай-ақ азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қорғау, дінді деструктивті және экстремистік мақсаттарға пайдалануды болдырмау мәселелері де назардан тыс қалмады. Қазақ халқының басқа діндерге деген құрметі, толеранттылығы мен өзара түсіністігі маңызды біріктіруші факторға және мемлекеттілікті тұрақты дамытудың елдегі қоғамдық тұрақтылықты қамтамасыз етудің басты шартына айналды.